Сонсай Хулатили Серджилер, Эфирге Хаберлер, Студия Дамен, Хатмеси Даметра, Чалышан, Дешин Бекасадка, Боли Малимат. Украин канун бузы джеденіз джилерна Москваға елай жақлар буақта Крым информ агентлігінің журналистлеріне Крымдан сонларының ақ укуклары бонжа векелетлі Людмила Лубина бульдарды. Оның сөзлеріне көре Керіч боғазында провокация зырланғаны нетіжесінде яқыланған эпосы 24 Украин арбилері ве Украина қавсызлық қызметінің екі қадимы Крымдаке сезо бөлігінден башқа ерге кечірілділер. Махкеме давасы Москваве Крым тақықачыларының айры тақымынен ең юксек севеде алып барыла, деп бүлдірді Лубина. Керіч хастаханесінде бұлынған екі яралы Денис Джеве СБУ хадимы де чықарылды, ве Ахмеджетнан СИЗО бөлігіне еткізілділер. Крымда «Панцирь-С» зенит-ракета-пушка комплекслер дивизионы чалышы башлады, деп хабиратылы Женюбей Арби округының матбуат қызметінде. Комплекс Женюбей Арби округының мудафа системасыны куветлештырды. Мутихасыслар бүлдіргеніне көре, «Панцирь-С» бір сырақ ұсусетлері бойынша четел аналоглардан ұстындыр. ПВО комплексы олған веулайджа хава ұжымлары или куреше бөлейджек. Эвел хабер ительгені КБ Тунявын Крымда триумф адлы С-400 зенит-ракета комплексының 4-й дивизионы чалыштырылды. Оны Джан Койде Украина сынырындан 20 километр узақлығында ерлештірділер. Бүгін Керічте янғын юзберді, анда мебель анбары янды. Бұақта МЧС ідаресінің матбуат қызметі хабаратта. Вақа еріне янғын сындырушылар жол алдылар, мебель тюкянындан инсанлар тахли етілді. 30-ға яқын құртарыжы туташывны сындырдылар. Янғын пек күчлі еді, ата көтерілген туман Шернің Бұрқач районындан көріне еді. Сат 2-ге яқын янғын сындырылды. Шымды себеплер огренілі, янғындан зарар көргенлер олмады. Тушение пожара осложнялось большой пожарной загрузкой. Для тушения была организована работа звеньев газодымозащитной службы. По результатам проведенных мероприятий по состоянию на 14 часов 28 минут открытое горение ликвидировано. На данный момент проводится разборка и проливка конструкций. Кырмылар үчін юксек технологик тебе ярдым алмайм кәнеті да енгілешті. Ярмадамызда миллиардларының эксеретін ақ мезжетінің 6-й санлы шерхастаханесінде кечіріледір. Тебе мойсесе зиманеве техниканен толысынен дон атылған. Мұхберма Султане Ситакаева бұх хастаханенан ортопедия ве травматология бөлігінде болынды ве костерілген тебе ярдымға қимет кесті. Добрый день. Добрый день. Как у нас дела? Очень хорошо. Таисия Левадынка екылғандан себеп қазаланды. Егерде оның яраларына екімлер бұтын ұсталығынен янашмаса еділер, о бұтын о мүрті шықты ет маға мечбур ола жақ еді. Түневін 6-й санлы шейр хастаханесінің екімлері қадынға юксек технологик ярдым көстерділер. Енді бүгін амилияттан сон Таисия Левадынканың алы яқшы жа енді қадын аяқ үстіне тұрмаға азырлана. Отлично я себя чувствую. Вот мне вылечили желудок, и я с открытым сердцем пришла сюда. И все, здесь очень хорошие докторы. Очень. Бұрқач ел әвелсі әкемлерді бейеттеке юксек технологиялар ақта тек арзу әте білі әділер. Джедди хасталықларыны башқа мөйсесілерді тедавелеме керек ола еді. Қиметлі вақыт бошуна кете еді. Енді ершей денішті. Меселе ортопедия ве травматология бөлігінде бір күн ішінде бұғымлар деніштірілуі бойынша оңларча әмелият кечірілі. Әкемлердің екі операцион блоклары чалыша. Замена изношенного сустава, это разрушенный хрящ. У него развивается контрактура, неподвижность сустава, поэтому приходится менять. А эти операции выполняются именно для того, чтобы человек как можно быстрее поставить на ноги. То есть люди на следующий день уже садятся, через день после операции уже становятся на костыли и передвигаются самостоятельно. Ортопедия ве травматология бөлігінде юксек технологик ярдымның 11 чешіті көстерілі. Бойым диагностика емті дәвелевдір. Білгілі мутихасызлар мүрекеп амилиятларыны кечірелер ве инсанларға аяқ үстіне тұрмаға ярдым етелер. Наше учреждение является одним из крупных учреждений в Республике Крым и относится к третьему уровню оказания медицинской помощи. Виды помощи по травматологии, ортопедии, нейрохирургии, комбустиологии. Это операции на позвоночник, на суставы, на тазобедренный сустав, на коленный сустав, на стопы. Шымды хастаханеде амилиятларны тез ве юксек севеде кечерелер. Яралар тез тедавелене. Эршей бедава хастай чын параларны девлет толей.
С момента присоединения Крыма к Российской Федерации мы технически скакнули хорошо вперед. В нашем отделении появились новое оборудование для того, чтобы выполнять высокотехнологические операции, навигационная аппаратура, в том числе и современные металлоконструкции, которые мы используем для того, чтобы лечить наших травмированных больных. Тибият Моисисынын огюнде юксек технологик ярдымнын жедвелины кенышлетмек вазифесы тура. Бойле арекетлер тек тибиятны яны севеге чыкармақ дегілде хасталарнын аят кейфиетіні де гузеллештіредір. Султан Истакаева, Владислав Кравцов, Миллет үчін. Бүгін жүмхүретміздің иқтисадин кешафы назиры Наталья Чабан өз істегінен истифаға кетті. Бұақта регион акиметінің ресми порталында хабер әтілі. Наталья Чабан, иқтисадин кешаф назир вазифесіне 2017 сенесі декабрдің 26-сында тайын етілген ада. Ондан әвел бұл үште 2016 сенесінің декабр 27-сінден Андрей Мельников чалышты. Айланып кечкен Боткелеватке елыны бұсененің сонуна қадар ачмаға вады етелер. Шымды объекте геджек кондос ішлер алып барыла. Шақси топрақ дамарталарынен бағылы олған проблемалар енді чезілді. Яны нақлет дамартаның азырлығына мұхбіріміз Султан Есидакаева қиымет кесті. Узынлығы 10 километрге яқын олған Боткелеватке айланма елының енді чевре сызығы көрініп башлана. Шымды трасаның эксери қысымы асфальт іле тошелді. Фенер столбалары ве қоралар ерлештіріліп башланды. Бұ ерді 50-ден зияды ішчі ве 100-ге яқын техника нұсқасы чалыша. Бұ объектіні да август айында эксплуатацияға тапшырмаға планлаштыра еділер. Ама аджи қал, яны бодырақ, яны чистенка Трудолюбовка елының қысымы садыды ғылекен. Газ коммуникацияларыны башқа ерге кечірмеге ведеве құшлар фермасының сайбынен давалашмаға керек олды. Нечеджеді епісі суалер чезілді. Ава өз денешмелеріні керсеті. Бұл сене ел бүтінлі құрылачақ. Инсанлар да қатнайчақлар. Бұл зиманеви сүрятлы ел 4 елақлы олачақ. Бір саатты сүрятны 120 километрге же арттырмақ мүмкін олачақ. Яны елда әр күн 40 бенге же араба кече білежек. Султан Истакаева, Магомед Нестуров, Миллет үшін. Ахмезжетте бидей атеш сонды. Ама бұ тесаду фенде ғылве бұ чоққа бармады. Түневін саат үште ғаз сондырылды, бұ мемориалда профилактик үшлер әлі бағылы. Белгісіз әскерінің қабырынде ғаз донатмалары тешкерілді, ве маден елдізінің тұшқы қияфеті ғайрыдан тікленілді. Бұндан ғайры әтрафтаки территория жештірала, бидей атеш декабрінің бұрынде саат үште кенеді яны башлайжақ. Профилактик тедбірлер белгісіз әскерінің кунарфесінде кечірілді. Декабрінің үшінде істерат бақчасында гулер қойылажақ. Мы это выполняем где-то 5-6 раз в год, когда осуществляем очистку звезды от гари и копоти. Вот в настоящий момент мы ее красили термостойкой краской. Вот мы выполнили работу, отключили вчера вечером, значит, звезда остыла. Сегодня мы обработали ее, и завтра в 15 часов она будет опять подключена, и опять будет осуществляться полное функционирование. Қырым автостанциялары, Қошмев сымыне қыздыру тертибатлары тузве башқа керекле шелернен темен етелгендар. Бұақта Қырым автотранс мусисесының мудиры Игорь Крапчук қабиретті. Станция қадимлерінен янғын қафсызлығы чәрелері бойынша да талимат кечірілді. Бұндан да ғайры имтиязлы сайлған гражданлар нақли енен бедаба құлана бөлежеклері қабер етіле. Имтиязлы қатнавы чун ұқуқларыны таздықлаған десіқалар онлайн режимінде құланыла. Айдавчыларыны шедет нәмесі янында олмағанларға имтиязлы қатнамақы чун іч бір шекедер етмей деп тенбейледілер. Құртарыжылар қару баларындан екі арабаны чекіп чықардылар. Бұақта Қырым МЧС дәресінің матбуат қызметі қабереті. Кечінлері саба 3 яшлы баласы олған әліге ярдым керек олды. Оларының машнасы Мамақ ве Суынаджи көлер арасындаки елда қар ічінде тұқалып қалды. Мақсус тертибатларының ярдымынен құртарыжылар арабаны чекіп чықардылар. Құрынтаға тебе ярдым керек олмады. Ақшам үнсе ярдымда «Газель Некст» арабасының айдавчысы мұқтаж олды. Оның машинасы Алушта Кефе трассасында 30 койының янында қар тубынде қалды. Еркек арабаны бұйық сүрәтінен айдағаны себебінден елден тайды. Мотехасыслар газеліні буксирнен чектілер. Синоптиклерінің тахминлеріне көре бойлы ава ярмадамызда да 2 сутка девам етеджек. Құртарыжылар қырымлыларыны еларда диққатлы же олмаға чағыралар.
Крымда мои документы отлачок функциональ меркез ось дюрт елогына кадете. Бувақы девамында девлетве муниципаль хызметлер көстерген меркезнын болюклеры ярмадада 93%-дан зияде ерні қаплап алдылар. Энді Джумхуриеті 25 чоқ функциональ меркез, 266 офис ве 562 пенджере чалыша. Дюрт елочынды меркезлер ве офислер или 2,5 миллионға яқын хызмет көстерілді. Оларның арасында 1 миллиондан зиядесі 2018 сенеге раст келді. Мы за миллион услуг уже перемахнули в этом году. И тут уже количество услуг для нас не столь важно, сколько его качество и различные виды услуг, разнообразие и удобства для граждан. Не говоря уже про то, что мы ввели комплексные услуги, не говоря про то, что мы расширяем перечень муниципальных услуг. И в принципе, в целом, я работаю МФЦ вполне в этом году, в общем-то, довольна. По сравнению с 2017 годом, здесь мы, в общем-то, сделали в части качества большой рывок. Бұндан ғайры чоқ функциональ меркез үчін байрам құны Мойсесенан мудері көтеве мальмат васталарының қадимлеріне ішбірлік үчін тешекюрлер бұлдарда. Бұзы Милетел каналымызда тешекюрнамеге найл олды. Ахмезжеттегі Тиби колледжінің корнышы енді зиманеве ве дөлбер олды. Девамлы тамир ішлерінден сон о студентлер үчін өз қапыларыны ачты. Енді емшерелер, фельдшерлер ве эбанайлар онайтлыве қын тавлоудаларда тасил алажақлар. Ачылу в мерасима ақта мұхбіріміз Мухаммеди Киряев тариф етеджек. Лента кесальды бұйсе ұқу в жерияны девам әті демектар. Тек бір ел үшінде тіби мөйсесінің көрінуші бұтын лейден ұшты. Кабинетлер тамир әтілді яны мебел ве компьютерлер сатын алынды. Ятаққане тамирленді ве әдебият кетірілді. Бұ мақсатларға 130-ға яқын миллион рублем асраф әтілді. Музыканты сами пришли сюда, чтобы наши студенты слушали замечательную музыку и становились профессионалами. Орта профессионал Тасил Мойсесілер арасында бөле тамир көргенлері йох, бұ бірінджедар. Манда эршей темеленден тамирленді. 11 корпус 25 жыл девамында чалышмайып турайды. Бүгін оларда толы шекілді білгі беріп башладылар. Тедбірлер кешірілген қадеми салонда ісе студентлер үчін мақсус музыкаль оркестр чалажақ. Этот корпус, где мы с вами находимся, это последний, где выполняется, заканчивается выполнение ремонт реставрационных работ. Это объект культурного наследия, бывший странноприимный дом Таранова-Белозерова с богатейшей историей. И вы видите сегодня промежуточный результат усилий длиной в год. Бұқыз оқу в юртына остистегінен келді. Енді ұзының оғыны қасталарыны ве ярдымға мұқтажыларыны тедевейлемеге өгремек КБ планларына қоя. Диана Салаватова бұт тиби мөесесіде ярым елдан берлі оқи. Тамир әтілген корпусны қыз бегенді. Студент енді оқымақ да енгілже олажағына емін. Хотелось бы просто закончить отлично это заведение и поступить, может, дальше в университет. Шымды Бухов Моисесіде бенге яқын инсан оқи. Бу ерде ожалар әрбір талебеге айрыжа янашалар. Келеджекте колледж кенелейджек. Ожалар се студентлерінің сайысы артажағына умет етелер. Тиби Хадим бүгінде бүгін ән керекле зенатларындан бары алып қалмақта. Мухаммед Зикиряев ве Рамазан Аливапов. Милет үчін. Яны он айтлы ве хавсыз. Кезлевде региональ капиталь тамир фонда 6 лифтны деныштырды. Умумен бұр көтеров тертибатны деныштырылмесіне 1 миллион 900 бин рублем асраф етілді. Енді сәкенлер өз квартираларына тынч көтере білейлер. Лифт үзілер ядаты қалып қалыр дер, деп қорқувлар кечмішке далды. МД2 чоқатлы евде фондының мотихасыслары биналарының тыш көрінішлеріні тамир әттелер. Ешлерінің фиаты 4,5 миллион рублену кешкілепті. Кечерельген Тамирнан кефетіне «Единая Россия» фирқасы «Школа грамотного потребителя» адлалей хасынан векалеры қаймет кестелер. Мы только что с вами видели результаты работы программы фонда капитального ремонта. То есть мы видим, как ремонтируются фасады, как заменяются лифты в домах, ремонт кровли. То есть это то, ради чего существует сама программа фонда капитального ремонта. Девлет академик музыкалы театрынан Троянки адлы спектакле «Москва. Город мира» серлевалы мили театрлернан 15-ші фестиваль конкурсында «Халқара театра лихасы» номинациясында гран-при қазанда. Саналаштыруынан юксек усталығы ве мевзунын актуалігіне Қырым Джумхуриетін әзірлер шурасынан рейсі Георгий Мурадов қиметкесті.
О театрном мудире Александр Вишневой на дипломнен тагдерляда. Это показатель очень высокого мастерства театра. Ведь вы прекрасно знаете, что театр ставит, как правило, современные постановки, музыкальные, очень много легких, интересных вещей. Поставить древнегреческую трагедию может далеко не каждый театр. Для этого нужно, первое, высокое мастерство, второе, вдохновение реальное и, конечно же, хорошая режиссура, которая была обеспечена этим всемирно известным режиссером. Приятная неожиданность, потому что всероссийский международный конкурс и тут гран-при. Мы работали честно, мы работали искренне. Мы не готовились никаким фестивалям и конкурсам, мы просто отдавались своей работе. Москва город мира серливала милли театр Лернан 15-й фестиваль конкурса Москвада 2012 сенен февраль айдан июня айна джеке чирельгенада. Тедбар рус театраль мектебнан темельджесы Чепкенан 230 елыгына бағышланды. Фестивальный конкурс программасында 42 спектакль тагди металда, олар арасында профессиональ, окуви, авескерлар коллективлеры болунда. Юнан саналаштыры джесы режиссер Ангела Сидератас Кырымға махсус келдове дюрт айдевамында саналаштыруны азырлады. Сумдалек бум альматларнан эпосы эда сат 21 бучухта секеледжи хабирлер программасына качырманас бозыли олынас.